қайырлы күн. Сату өнерінен келесі келген сұрақтың бірі массажист апайдан. Клиенттерге барады, мені қайтадан қайта шақырмауынан қорқам дейді. Так. Өздеріңіз білесіздер, массаж бір қабылдағанда 3 күн, 5 күн, 7 күн, 10 күн аралығында қабылданады. Ол бір рет шақырады клиент, одан кейін онасы тағы да жаңағы алған сеансты қабылдау керек. 3 күн, 57 күн, 10 күн. И ол айтады, мен қайта шақырмауынан қорқам дейді. Так, бұл жерде сіздер де клиенттеріңіз сіздерге қайта хабарласуынан, қайта жаңағыдай алуынан, қайтып келуінен қорқыныш бар болса, ол просто біздің мидағы установка. Сіз соны негативный установка, клиентке барған кезде соны берес, сол қорқыныш болады. Лучше барған кезде өзіңіздің, яғни өзіңізге сенімді болсаңыз, мастер жағынан позитивный установкаға ауыстырып алыңыздар. Клиентім маған риза болып, мені қайта-қайта шақырады. Өзі толығымен шақырумен қоймай, ол тағы да өзінің туысқандарына айтып, оларға да мені қалай айтады. Мен жарнамалайды. Деген сияқты жақсы установкаға өзгертіп алсаңыздар, барған кезде. Ол солай болады. Адам не ойлайды, сол болады дейді ғой. Бұл жердегі, бұл кісідегі көріп отқан шешім тек қана негативный установканы жазып қағазға өртеп жіберіңіздер. Элемен мен осы ойыға рахмет айтып өзімнен босатамын деп жағып тұстаңыздар, өртеп тұстаңыздар, өршін жіберіп тұстаңыздар да орнына жаңа осыны күні өзгерте алыңыздар. Менің клиенттерім маған риза, олар мені қайта-қайта шақырады, мен олардың үнемі алғысын алудамын деген осыны күні орнатып, әр барған сайын осылай айтып, жақсы ниетпен, жақсы ойлап жүрсеңіздер, солай болады. Так, бұл осында қысқа ғана видео болды, себебі жауабы өзі кішкене ғана. Сол үшін, енді білмеймін, енді бұл жауапқа сіздер қалай қарайсыздар, енді өздеріңіздің де пікірлеріңізді айта кетіңіздер. Мүмкін сіздердің бұл сұраққа жауаптарыңыз басқа болар. Ұнаса айтыңыздар, ұнамаса айтыңыздар. Ой, бойсыңыздар.